Atın жақсы болса, ер жігіттің пырағы, балаң жақсы болса, жан мен тәннің шырағы демейме қазақ. Айтса айтқанындай, жақсылығы, дара қасиетімен атқа өшпестей із қалдырған бір туар азаматтар қашанда ел жадында. Құт тараған қызылқұмда тағы да бір көкпір өтпек ағайын. 2022 жыл 18-ші қарашада Навай облысы Кенемех ауданы Дөңгілек ауылында. Есімі елге мәлім болған марғұм Нұрсұлтан Шабандозды еске алу және Нұрсұлтанның ұлы Бағланның сүндет тойына атап ұлан асыр көкпір ойыны өткізіледі. Аталмыш көкпарға Нұрсұлтан Шабандоздың үзеңгілес замандастары, ел аралап бірге көкпар тартқан шабандоздар мен атбегілерді шақырамыз. Таңғы сағат 7:00-де ас беріліп, 10:00-де көкпар ойыны басталады. Көкпарға ірі қаралар, атап айтқанда өгіз, түйе, тай, майда малдар мен ақшалай салымдар қойылған. Дөңгелек көкпар алаңы жақсы атын жанға серік етіп жүрген атбегілер мен білекті палуандарды асыға күтеді. Аттан түспе палуан, аттан түспе. Қарға таңдай берік болады.